Қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен өзімнің қияр маринаттау рецептісімен бөлісетін боламын. Егер сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып, каналға тіркеліңіз. Алдымен қиярды тазалап жуып, суда 1-2 сағат ұстадым. Банкаларды 5-10 минут булап алдым. Оған 4-5 бас қара ноқат бұрышын, 2-3 тіс сарымсақ, 2-3 лавр жапырағын, жарты болгар бұрышын, ащы бұрыш, кепкен укропты салдым. Ащы бұрышты салу-салмау өз еркіңізде. Қалған орынды қиярмен нығыздап толтырамын. Банкаларға қайнап тұрған ыстық суды құйып 20 минуттай ұстаймын. Осыдан кейін бөлек ыдысқа құйып алып, қайта қайнатамын. Екінші рет су құяр алдында банкаларға 1 ас қасықтан шекерден салдым. 2 литрлік банкаларға 2 ас қасық, 3 литрлік банкаларға 3 ас қасық тұз саламын. Қайта қайнаған суды құйып болған соң, үстіне 2 литрлік банкаға 1 шай қасық, 3 литрлік банкаға 1,5 шай қасықтан уксус құямын. Темір қақпақпен жауып болған соң, банкаларды қияр сарғайғанша аунату керек. Сонда уксус жақсы араласып, банка атылмайтын болады. Мінеки банкаларды жауып болдым. Банкаларды төңкеріп, жылы етіп орап, суығанша ұстаймын. Сіздер де комментарийға өздеріңіздің қияр маринаттау рецептеріңізбен бөлісе кетіңіздер.